әрине, енді мына қазіргі таңдағы осы тіл дін мәселесі біздің қазақ халқында үлкен бір шешілмеген, шешуі қиын бір күрделі мәселе болып тұр да. Бұның бәрі неден пайда болады? Осының бәрі біздің айналып келгенде жаратылысты тану, Алланы тану деген өзі Алланың игіліктерін тану дейді. Біз енді Алланы тану деп деген ұғым бар да, біз ойлаймыз енді Алла өзі жаратушы, біз соны енді біз енді соны танымыз келеді, сол Алланы көз алдымызға елестетеміз. Бірақ Алла деген ұғым бұл жаратылыстың барлық, біздер үшін жаратылыстың барлық игілігі. Сол игілігіне қарама-қарсылықсын жаратып қойғанда, оны Алладан басқа деген ұғым бар. Яғни Алланың игілігі Алланың өзі. Алланың соң игілігінің ең негізгі осы адамзатқа берген ең жоғарғы бір дәрежесі осы тілі ғой. Сондықтан енді ол тіл туралы осы тілден барып дін пайда болады. Дінсіз тіл жоқ, тілсіз дін жоқ. Осы екі ұғымды. Сонан кейін енді осы жаратылыстың ең үлкен бір қағидасы, ең нақты, барлық нәрсені Алладан, Алланың өзінен басқа, яғни Алланың Алладан басқаның бәрін жұп пары деп ұғыну керек та, жұппен парымен жараттым деген барлық нәрсені. Өзің мейлі игілігі болсын, мейлі болып басқа оған қарсылықтар болсын, бәрін өзінің жұбы пары бар. Сондықтан мына дін дегенді қазір бізде әдетте мына мешіттегі намаз оқу енді осы мына исламмен дейді да, бірақ дін деген негізі өзі жер бетіне барлығы сегіз дін түсірілген. Сол сегіз діндің өзі соны мына тұрғанда төрт кітапқа негізделген. Яғни әр кітап, төрт кітабымыз, төрт дініміз жұппенен сегіз дін болып шығады. Сол тоғызыншы тұрғыда оны енді Мұхаммед пайғамбарымыздың сүннеттерімен бүкіл пайғамбарларға түсірілген үкімдермен бүкіл пайғамбарлар үйретілген, осымен біз тоғыз жолдың торабы дейді, тоғызыншы жол пайда болады. Яғни тоғыз жол бар. Қазір біздің енді масхабтағы біз масхаб жол деп атап жүрген өзінің бәрі қателік. Бұл тоғыз жолдың бірлігі бәрі масхабтың ішіне сыю мүмкін емес те ешқандай, қалай ең азында. Енді осыдан осы біздің дінді түсіндіру, біздің біліміміз қазір масхабтан тарап отыр да, бірақ сол енді масхабтың өзі төртеу ғой. Соның бәрін біреуінің жеке бөліп алдық та, сосын біз мына ханафи масхабыменен біз тура жолда боламыз, бүкіл барлық ұғымның бәрі соның ішіне сыйып кетеді деп. Сонан кейін бұл не тіл дегеніміздің өзі қайдан пайда болды, неден пайда болды, сөз қайдан пайда болды, осы ұғымдарды біз жоғалтып алғанбыз. Біз мына еуропалық қазіргі біздің түсінігіміздің барлығы еуропадан неғады. Біз дінді, мейлі дінді болсын, мейлі қандай білімді болсын, мейлі жаратылысты болсын, біз еуропа арқылы түсінетін қазір деңгейге жеттік. Яғни ол не деген сөз? Біз еуропалық сияқты ойланамыз, еуропалық сияқты біз неғамыз. Немесе мына исламды аламызда арабтың түсінігімен түсінеміз. Арабтың, яғни бұл діл, арабтың ұғымы, олардың сөзінің ұғымын аламыз, міне діл. Сондықтан діл дегеніміз не ол? Біз діл, діннің өзі ділден тұрады, сосын екінші мына тілден тұрады. Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан білім деген екі түрлі болады деген. Адамзатқа екі түрлі ғана білім, ол бірінші діл білімі, екінші тіл білімі деген. Діл білімінің философиясы ол біздің қасы осы қазақ болып жаратылу үшінбіз, қазақ болып біз нәсіл болып қалыптасуымыз үшін соған пайғамбар түсірілген. Яғни біздің сөз атаулары, ұғымдары барлық солай қалыптасқан. Осындай негізгі барлығы осы ма сегіз дінге жиналады да, осындай сегіз діннің негізінде осындай ең негізгі ұлттар қалыптасқан. Сол негізгі ұлттардың өзінің ділдік философиясы болған. Яғни діл біздің осы бүкіл мақал нақылдарымыздың бәрі біз нені осы дінді түсіну үшін, өмірді, жаратылыстың Алланың игілігін түсіну үшін бізге Алланы түсірген ол діні, дін арқылы түсті ғой. Осыны біз діл білімі дейміз. Діл біліміміз, біздің діл философиямыз. Ол діл философиямыз осының таңбаға бағынады. Таңба арқылы үндің біздің енді өзіміз жаратылыстық, өзіміздің ішкі үніміз мынау қалай дейді, мына нәсілдердің жаңағы біздің діліміз, үніміз әрбір жүз жыл сайын өзгеріп отырады. Сол жүз жыл сайын біз неден өттіміз? Мына латын қарпымен бұрын жаздық, араб қарпымен жаздық, басқа да алты таңбалар болды, сол таңбалар өзгерді, осы сағатай тіліне түстік, сөйте біз мына кир жазу дейді да, кирилге не қылдық. Кирил таңбасының өзінде біздің тоғыз үніміз артық. Бұны жаңағы көбісі біздің мына бұрғы жаңағы білімділеріміз көбісі бұл да надандық, бұның бәрі орыстың таңбасы. Жоқ,
егер орыстың таңбасы болса, орыстың таңбасы біздікінен артық болу керек еді ғой. Керісінше біз тоғыз таңба артық орыста жоқ нәрсе біздің кертаңбасы. Бұл Осман тайпасының 550 жылдары Осман түрік тайпасының да пайдаланған қазір мұрағаттар ол түбінде табылады. Біз бұл айналып келген кер жазу біздің ата төл жазуымыз. Осында енді қазір енді Құран түскен кезде Мұхаммед пайғамбарымыз араб тілінен басқа тілді меңгермеген. Көрдіңіз ба? Ешқандай білім білмеген. Білім оқымаған. Сондықтан Мұхаммед пайғамбарым таза өзі қаны араб, тек арабша сөйлеген. Сондықтан Құран арабша түсірілгенде, қазір Құранның енді араб тілінде ұғымы діл білімі Құран арқылы. Міне көрдіңіз ба? Құран менен шектеледі. Құранның үнімен 28 үннен артық онда үн жоқ. Бірақ соның өзінде қазір бізге келген деректер бойынша аруақтар айтып отыр, мынау әуле әмбелеріміздің ескертуі бойынша Құранның бір үні толық жазылмаған дейді қазір. Құранның өзінде қателік бар дейді. Сондықтан Құранның өзінде қателік болғаннан кейін Құран толық ашылған жоқ, арабтың ділінің өзі төмендеп кеткен Мұхаммед пайғамбарымыздың. Сондықтан арабтың ділі қазір осы Құранда осы таңбаның үннің бір қателігіне арабтың тілі төмендеп кеткен. Соған байланысты қазір араб халқының өзі Құранды түсіну ұғымы төмендеп кеткен. Бұрын Мұхаммед пайғамбарымыз айтты, қазір өзінің арабтың өзі Құран қолында тұрып, арабтың өзі неше түрлі салафизм, уахабизм болып бөлініп, кәдімгі Құранды өздері түсіне алмай жатыр. Себебі неге? Олардың ділдері төмендеп кеткен. Сонан кейінгі біздің қазақ халқының өте біз араб халқының 143, қазақ халқының 147. Яғни соңғы үш сандар осы кітаптың санымен байланысты. Біз жеті кітапты, жеті арысты кітапты толық алған халықпыз. Сондықтан біздің мына ділдік философиямыз өте терең ұғым. Араб тілінен Құранды аударған, қазақшаға аударған кезде, яғни ол кездерде мына арабтық діл деген ол кезде болмайды. Ол кезде біз қазақша аудардық па, бұл кезде қазақтың діні жұмыс істей бастайды. Қазақтың ұғымы не болады? Сол арқылы түсінген кезде Құранның ішінде құпиялар ашылады. Сол сияқты егер де орысша аударатын болса, орыстың құпия ашылады. Мен қазір кейінгі кезде айтып жүрмін, орыстардың өзі ділдігі бізден несі қуаты төмен болғандықтан, олар арабтан төте аударғаннан кейін олар Құран ашылмайған. Мен салыстырып оқып көрдім, Курейникім, Порохваларын барлық кітаптарын салыстырып көрдім, халифалдай аудармасын салтанға да көп сөздер жоғалып кеткен. Ұғым жоқ. Егер де олар қазақша аударатын болса, ұғым пайда болады. Қазіргі осы жағдайда міне осыдан келіп не пайда болады? Біздің мына жалпы діл білімі арқылы ғана біз үш түрлі ғылымды меңгере аламыз. Қызыл, сары, көк. Көрдіңіз ба? Енді сары ғылым немен байланысты? Сары біздің жер анамызбен байланысты. Біз қазір білімге, ғылымға көшіп баратқан сияқтымыз. Жоқ, тіл білімінде. Тіл білім, біз діл білім арқылы тіл білім. Тіл білім деген әлемге ортақ. Көрдіңіз ба? Әлемге ортақ бүкіл мынау осы қазір тараватқан осы білімдерді біз Еуропадан алып жатырмыз, орыстардан алып жатырмыз, Қытайдан болсын бәрін алып жатырмыз. Бірақ сол білім арқылы біз ғылымға табуымыз керек, ғылымға шығуымыз керек. Бірақ ғылымға шығатын есік әр ұлттың өзінің ділінде тұр да. Көрдіңіз ба? Біз қазір бірақ енді керісінше қазір біздің ел билігіміз біз ана үш тілді меңгеріп алып білімді болу арқылы біз ғылымды боламыз. Мен қазіргі жағдайда мына көп енді көпшіліктің ұғымыменен мен түсіндіре алмаймын. Қазір көпшіліктің біздің діліміз төмендеп кеткенде біздің ділімізде жете саналық тұр. Яғни кез келген ұлттан міне түркі халықтарының өзінің кәдімгі мына өзім түрікті дейміз ғой, түркі халқына өзбек халқының көрінде бізде жете саналық ұғым жоғары тұр. Неден басталады? Мысалы жете саналық ұғым біздерде сәни дәптерден басталады. Яссауи бабамыздың бізге бір күн ақыл дәптер дейді, сәни дәптерден басталады. Осы шағатай тілінде барлық түркілерге ортақ болғанмен де кейін үн өзгерді ғой. Өзбек менен қазақтың тілінің өзін қарасаң алшақтап кетті. Біздің бала кезіміздегі өзбектердің тілін түсінетіне қазір түсіну қиын. Алшақтап кетті. Біздің қырғыздармен арамызда да алшақтап барады. Яғни біздің үніміз өзгеріп жатыр. Өйткені сөздерді біз қосып жатырмыз ғой. Тіл білімі арқылы біз бұрын тіл білімін меңгеруден бас тартқан халықпыз. Яғни білім алудан. Ол туралы тіл білім туралы мына Құранда да 20-шы аятты ескерткен. Адамға білім берілді, бірақ ол оны алмады. Ал біз адамды төзім таппадық деген. Ей Мұхаммед пайғамбар, сен Құран түсіп болғанға дейін оқудан сен оқыма деген әзір. Рабымнан сұрап білімді арттыр деген. Енді тіл білімі неден пайда болады? Бұл рабылық білім. Яғни Мұса пайғамбарымыздың тау тас арқылы
Раббысымен сөйлескен тікелей уақи алған мінекей. Осы уақи алған уақи. Енді сондықтан біз қазіргі тіл білім арқылы біз мына білім тұрғысында алып жатырмыз, көп білімдерді меңгеріп жатырмыз, бірақ біз соған жер анамыздан нұр алып қосып отырмасақ, ол бізді теріске бағыттап кетеді. Өйткені біздің діліміз төмендеген сайын біз ұғым түсіреді де, сөйтемізде біз осы өркениет дейміз, бүкіл білімнің өзін адамзаттың теріс мына зиянына қарай не қыламыз. Зиянына қарай, себебі ол неден пайда болды? Қазір шетелдің сиырлары әкеп жатыр. Осы кереметте байлап қойып, сонан сүт көбірек алып жатырмыз, біз мрамор сияқты ет алып жатырмыз дейді. Бірақ айналып келгенде ол, біз өзімізге өзіміз зиян жасап жатырмыз. Ол біздің баяғы шамалы ғана сүт беретін, өз аяғымен жайылатын, өз шөптей қоятын сиырлардан әлдеқайда құнарсыз. Яғни біз кейін қарай кетіп баратырмыз. Сол сияқты біз шетелден алған қандай бір көп технологиялардың көбісі бізге зиян тигізіп жатыр. Біз бірақ оның зиян екенін аңғара алмаймыз, себебі неге? Бізде діліміз. Біз ана тілін сөйлеу, біз қуатымыз азайып кеткен. Сондықтан қазіргі бүкіл мына ел басында отырған бір орысша сөйлейді. Сосын бала кезден біз орыс тілімен көбірек ұйғылдық, оқыдық. Біз ана тілдің ыңқығы деген сөздер көп айта алмадық. Сонан кейін біздің діліміз қуатымыз ділдік, біздің деміз қуатымыз азайып кеткен. Сол үніміз аз бізде. Сонан кейін енді қазір осы мына мешіттерде дейді, қарап отырсаң, онсыз да екі тілді сөйлейді. Олар арабтың ділін көбісі пайдаланады да, діл білімін пайдаланады арабтың. Сөйтеді да, өзістерде қарап отырсаң, я жартылай арабша сөйлеп отырады, жартылай қазақ. Оны ешкім түсініп жатқан жоқ, өзі де дұрыс түсініп жатқан жоқ. Оны Құранда айтқан, олар түрлі тілдерін бұрлап, осы Алланың тарапынан келді деп айтады деп. Біз қандай ұғымды да өзіміздің ана тіліміз арқылы алмасақ, бәрісі қателік тудырады. Енді соған келіп, жаңадан келген министр енді айтады, анау орыс тілді біздің қазақтар бар ғой. Солардың бәрін біз дейді, орысша айтса, олар түсінеді де, Құран түсініп кетеді дейді. Қазақ тілді өзіміз, мына имамдарымыз, біздің мына тұрған осы министрдің өзі сол қазақ тілінде Құран дұрыс ұғына алмай жатыр да. Кешегі Оразалиннің айтып отқанындай дінде тіл жоқ деп айтып отыр. Осының бәрі неден пайда болып жатыр? Қазір біздің салафизм бүкіл бәрі осындай біздің бір ұлттың ішінде ұлттық қауіпсіздік бар деп айтамыз да, ұлттық қауіпсіздік деген ол дінді қорғайтын, ол біздің ділімізді қорғайтын қауіпсіздік болу керек. Ол қазір ел биліктің қауіпсіздігін қорғайды. Айналғанда құр сөздің ұғымынан қазір әрбір сөздің сауаттылық дейді. Біз сауатты жазамыз дейді. Сауатты деген еркекке тән ұғым. Міне осындай қараңыз, сөздің ана атау сөздің ұғымдарының бәрін біз теріс сөйлеуден біздің діліміз жоғала береді, діліміз жетеміз санамыз жабыла береді. Бірақ енді осыны біз бүкіл халықты ділдік тұрғыда сөйлету де, оны білім беру де мүмкін емес. Бұнда тек қана санаулы ғана осы мына ел басшылары, мына осы шығармашылық өкілдері, осы мына ақпарат жүйесіндегілерді, осыларды діл білімін меңгеруге жұмылдыру керек. Діл білімін меңгермей біз ешқашан да салафизм дей алмаймыз. Біздің ұғымымыз төмендеп кете береді. Кез келген ертең біз балдарымыз, біздің немерелеріміз айналып кез келген мынау неге еріп кете береді қарсы ақпараттарға. Өйткені оны мына мизан дейді, мына біздің мизанымыз жетемен сана жоқ. Соның жетемен сана жоғалғаннан кейін қазір біз ұят деген ұғымның не екенін ұмытып қалдық та. Қазір қарап отырсаң, осы жалаңбас отырады, төсін ашып отыр, сөйтіп отыр, ұят туралы әңгіме айтып отырады. Ұят деген сезім қуат қой, ол қалай сен өзің ұятсыздық жасап отырып, енді сен ұят туралы меңгере аласың. Енді қазақтың ұяты мысалы көрме, ділдік тұрғанда қазақтың ұяты ол қай халықтан да жоғары, арабтан да жоғары. Бізде жалаңаяқ жүру ұят. Бізде еркектің өзі жалаңбас жүру ұят. Сондықтан айтқан, бөрікті бөріктің намысын қорғайды деген. Яғни жалаңбас жүретін болсаң, сенің намысың жоғалып кетеді. Көрдің бе? Біздегі намыстың өзі ұяттан пайда болады. Қазіргі еркектерді қарасаң, осы бүкіл діншілердің, бүкіл ғалымдардың өзі бастарын тақыр басқан, көн боп қатып қалған, оның төбесінде ешқандай өр жоқ, сөйтіп отырады, оны ғұлама деп атаймыз біз. Ғұламалар пәтуа шығарады деп. Онда жете жоқ. Жалаңбас жүрдің бе? Сенде жете жоғалып кетеді. Еркектің өзіне. Ал енді әйелдер басқа. Сол сияқты енді бастан шыққан иіс ең қауіпті иіс жоғарғы дер. Ол да жоғарғы. Сондықтан әйел мен еркектің басынан шыққан иістер бір біріне қосылады, дастарханда тамақтың басына. Осыдан болады да мына ауруды балдарға келіп, қазір балдарымыз бар ауырып жатқаны сол. Осы біздің осы жалаңаш жүруімізден қазір эмбриондар, ұрықтар бұзылып жатыр. Сонан кейін көп жағдайда біз қазір енді осындай азғындай береді. Қазір көгілдірдің пайда болуы, осылардың бәрі біз осы өзіміз қолдан жасап жатырмыз қасіретті. Оның бәрі неден шығып жатыр?
Осының бәріменен біз ділді жоғалтып, тіл білімінің соғаны түсіп кеттік. Енді ол өркениет мемлекет боламыз, орыс тілі ортақ тіл болсын, қазақ тілі өзіміздің тіл, жаңағы ағылшын тілі ол деген әлем тілі деп. Сондықтан біздер деген жаңағы ғылымды меңгереміз дейді. Ол деген өркениет тілі. Дұрыс, дұрыс. Мына әр ұлттың Алла Тағала өзіне сай өзінде ерекше бір құндылығы бар, өндіретін. Көрдің бе? Немістер өзі мына машина жасаудан, мына басқа тазалықтан жоғары болса, әр ұлттың өзінің өндіретін жаңа қазір бренд деп атыр ғой, өзінің бренді бар. Сол сияқты енді әр ұлттың соған байланысты өз меңгеретін ділдік қуаты бар. Соны меңгеру үшін сол діл дегеннің өзі сол құндылықты ұстап тұру үшін керек та. Әйтпесе егер де неміс өзінің тілін жоғалтса, ана брендін жоғалтады та. Сол сияқты алшында бәрде, ал қазақ халқында әлемдегі ең жоғарғы дәрежеде біз мынау жан ғылымын, яғни психология, тілден психология, біз жан ғылымын әлемге үйрететін халықпыз. Егер де қазақ халқы төмен түсті ме, ертең арабтар да жоғалып кетеді, керек десең, ділдік тұрғыда. Біз енді осы құпия өзімізде тұр ғой, бірақ осы құпияны бізде шығармау үшін мына қазіргі көбісі біз бәріміз үлесін ұрпағы боламыз. Біз өзімізге өзіміз қастандық жасап жатырмыз. Бізде қазір енді қазір менде осы жаңағы ауруға ем іздегенше ауырмайтын жол ізде деген мен 176 сұрағыңа жауап келеді береді деп арамыздан маған хабар келді. Сонда мен 176 осы аурулар туралы, осы діл туралы, осы туралы сұрақтарды қойдым, жауап алдым. Неге 176? Төртеу түгел болса төбеден келеді деген. Яғни маған осындай төбеден жауап келді. Сол жауап бойынша енді қарап отырсақ, біздегі бүкіл мына осы аурулардың спидтен бастап қазір әлемдегі ең аурулардың бәрі құпиясы қазақ халқында тұр да. Енді қазір осы қазақ халқындағы біздің мына жастардан, орта буындардан ғалымдарды шығаруға болады. Ғалымдар әлем халқы бойынша мысалы біз соны кілін табамыз. Нобель сыйлығына біз жалғыз 10-ымыз 20-30 40 50 ғалымдар шығаруға болады. Нобель сыйлығын алатын. Тіпті яғни қазақ философия жан емдеуге енді қара, содан пайда болады. Мысалы маған көрсетті. Кезінде маған аянмен көрсетті, судан бензин алуға болатынын көрсетті. Мен оны бұған не керек бар? Деп мен сен сүйінген қазір немістер содан бизнес алып жатыр ғой. Сол сияқты мысалы математиктерге қазір осы қуаттар жүйесі бар біздегі Құранда тұрған. Кәусар дейді, әртүрлі лат, құза дейді. Мен ол тек қана бір сандық өлшеммен ғана жазбатын көрсеткен. Бірақ оны сызықтық белгісі бар біздерде. Қарап отсаң кейбір сол сызықтық белгілерді мына американдықтар шешті, пәлен шешті деп ана кейде көрініп қалады. Бірақ оның не екенін олар өздері білмейді. Көрдіңіз бе? Сол қазақта тұр бізде. Бізде қазір жандық қуаттардың өсі, ақылдың, бүкіл дүниенің барлығын әл-фараби атамыз кезінде бастап беріп кеткен сызық белгілер, есептік жүйесі бар. Егер де соның есептік жүйесі, қуаттың есептік жүйесі, біз енді сол қуатты басқара аламыз. Көрдіңіз бе? Бәрі соған келіп тұрады. Сонда қазақ халқы әлемдік тұрғыда біз осы табиғатты да бәрінде өзінде басқара алатын халықпыз. Яғни бақсылық дейді ғой бұрын. Бұрын бақсылық түрінде басқарды. Солай ғой. Бақсылық қой, мысалы, суды тоқтатты, топан суды тоқтатты, жауын жаудырды. Осындардың бәрі ғой. Енді осыны иесіне ғылымдық тұрғыда басқаруға болатын дәрежеге келе жатырмыз. А біз сол кілт қазақ халқында тұр. Бірақ ол деген айтады ғой, ой, бұл деген прогрессивті халық, бір көркейген қазірден қайдағы заман, ол деген жаңағы баяғыда болып кеткен деп менсінбейді. Енді осыған дұрыс. Қазіргі болып атқан бүкіл қазақ жерінде болып атқан мына табиғи құрылыстардың бәрі неден Құдайдан жауап түсіп жатыр. Біздің осы арсыздығымызға, ұятсыздығымызға. Қазір ел биліктің осы дін туралы, осы қазақтың дәстүрін туралы ешқандай алға жылжу жоқ. Кеше жер сатуды да әлі тек 5 жылға ғана шектеу қойды да. Енді соған енді осы кеше министрлік құрылды. Оны өзі айтып жатыр. Біз орыс тілінде енді қазақты тәрбиелейміз жаңа мәңгүттер деген сияқты. Сосын енді мына салафизмге қарсы енді тыйым салынып жатыр. Тыйым салынып көшедегі осында өткенде алдында мына уахабилердің кезінде біздің көшеден ұстап алып құжаттарымызды тексеріп жаңа сақалымызға қарап сөйдетін милициядар. Қазір енді осындай тағы да осы мына біздің милициямыз, біздің жаңағы күзетшілеріміз тағы да шектен шығады деп жатыр. Аруақтар айтып жатыр, шектен шығады. Мына өткен деген кешіресіз, қазір деген заңдығын нықтылап қатайтып жатыр. Енді қазаққа деген жаңағы билікпен не берсін қолына, ол деген шашал десе бас алатын мінезі бар. Тұра тұрыңыз, енді бұл бір жағынан енді дұрыс қой, енді мына заң тұрғысында осыны тәртіпке саламыз деп жатыр. Сонан оны енді оған енді ел биліктер сен көшедегі ұстап алып өйтіндер, қалтасына бірдеңе салып сол қинаңдар деп жатқан жоқ қой. Осындай шектен шығулар болады да,
міне халық осындай мынау ел биліктің 200 саясатының несіне қиналады дейді. Бір халық қиналады ғой айналып келгенде. Екіншіден енді бұған Құдайдың өзінің жауабы болады.